Алыстан ат терлетіп келген оқушылар облыстық өлкетану мұражайымен танысты. Бұл музейде 140 мың көне жәдігер жинақталғаны мәлім. Мұражай қызметкерлері астаналық өрендерге ең қызықты тарихи экспонаттарды көрсетіп, Ақжайық өлкесінің кешегісі туралы сыр шертті. Хадиша Бөкейова апамыздың ер тартан операсында келген үйлері қойылған. Хадиша Бөкейова апамыз Ақтөбе өңірде дүниеге келген, бірақ осы біздің Оралда Орал училищесінде көптеген білім алып, осы Оралда көптеген еңбек сіңірген қызметке есейген. Ақжайыққа елордадан ел көрем Қазақстанымның тарихи қалаларын тамашалайын деп келген өрендерге еліміздің батыс қақпасы ұнапты. Оқушылар әсерлермен былай деп бөлісе бастады. Астаналық меймандарды Орал шаһары тазалығымен, қонақжайлығымен тәнті еткен. Орал қаласы мені жалпылай жақсы ұнады. Бұл жердегі бірінші ұнаған маған тазалығы, қонақжайлығы. Және мен бүгін осы рухани жаңғыру аясында келген бағдарламада рухани азық ала білдім деп ойлаймын. Және бұл жерде әсер еткен бір жайлардың бірі ол Сырым ауданына барып, Дәдем атаның кесенесіне барып Құран оқығанымыз естен кетпес жай болды. Ол жерде бізге бір ерекше әсер етті. Орал қаласының әрбір көшесі, әрбір мектебі өзі бір тарих екен. Кешегі күн біздің тарихымыз демекші. Тарихты білу біздің міндетіміз болғандықтан, біз міне Орал қаласына келіп, өзіміздің тарихымыз, ата-бабамыз жайлы толығырақ біліп, өзімізге рухани азық алып жатырмыз. Туған жер бағдарламасы аясында Оралға саяхаттап келген оқушылар ендігі кезекте Оралға ата-анаммен, бауырларымен келгім келет деген ойларымен де бөлісті. Ажар Хамитова, Ербол Аманшин, Рустам Жумашев, ТДК телеарнасы.